Соны біз балаға біздің малымыз сияқты, телефонымыз сияқты қараймыз. Ол сенің жеке меншігің емес. Оның кейін өскеннен кейін өзінің баласы болады, өзінің тағдыры болады. 14 жасқа қазақ айтады, 14-те отау иесі дейді, 13-те отау иесі дейді. 13-14 жасқа толған кезде баланың мына префронтальный кора, маңдайдағы миы, болашаққа шешім қабылдайтын миы пайда бола бастайды. Неғұрлым соны пайдаланып, неғұрлым ол өз тағдырын өзі шешетін ертерек болса, соғұрлым оның өмірі дұрыс болады. Неғұрлым ертерек ол өз тағдырын өзі шеше алатын, өз жолын өзі таңдай алатын болса, ол кәртегенде сені асырайды. Сондықтан 14 жастан бастап баланы өз еркін өзіне беру керек. Өз тағдырын өзіне шешуге үйрете бастау керек. Ол сенің жеке меншігің емес. Сондықтан 14 жастан кейін айналайын өзің біл дегенді айту керек. Өзің біл, бірақ мен кішкене білімді өмір көрген адам ретінде былай болғанын қараймын. Бірақ менің аузыма қарама. Ертең мен олай болып кетсем, мен кәртейем, мен өлем, мен ауырып қалсам, саған кім ақыл береді? Сен өзің ақылыңа сен. Өзің біл. Өз тағдырын шеш. Мен 8 жасымда әкем қолымнан жетелеп апарды да, өзінің жеңгесін апарып берді, Зейнел апама. Мен Күсенбай атам Қытайда қайтыс болған. Содан кейін мен 12-13 жасыма келген кезде апам қайтыс болды. Содан кейін мен сол үйде қалдым, бірақ әке-шешеме бармадым. 14 жасыма келген кезде мен класстастарыма айттым: "Давай кеттік Алматыға. Анау Науалы деген Қытайдың шекарасында тұрмыз." Мен достарыма айттым: "Давай Алматыға барайық та өз тағдырымызды таңдайық. Қандай оқу, қандай білім бар, өз болашағымызды таңдайық" деді. Бәрі иә деді де, жем-жемге келген кезде ешқайсысына әке-шеше жібермей қойды. А менің әке-шешемде кетіп қалған ғой, ана апамның қолында. Апам қайтыс болды, маған ай дейтін ажа, қой дейтін қожа болған жоқ. Аяғымдағы домашний тәпішкемен 76 жылы 15 жасымда аяғымдағы домашний тәпішке, туфли алуға ақша болған жоқ. Әке-шешеме барған жоқпын. Домашний тәпішкемен Алматыға кетіп қалдым. Оқу іздеймін деп. Ешкім танымаймын. Сол қиыншылыққа келдім. Осы мені өмірдегі қиыншылықтың, кез келген қиыншылықты жеңіп шығуыма көмектесті. Мен тағдырыма ризамын. Сол әкемнің мені апамның қолына бергеніне, сонан кейін 14-15 жасымда, 15 жасқа толмай ауылға кетіп, қалаға кетіп қалғанына қалсам да көк тиын болған жоқ. Мен мына Мясокеметке барып боқсыздық шығаратынмын. Әр жексенбі сайын. Өйткені ақша жоқ. Жейтін тамақ жоқ. Ана боқсыздық шығарам, мына тырнақтың астына ана неме сіңіп қалады. Тәшкімен боқсыздық шығарып сіңіп қалады да, автобусқа кірсем, маңайыма адам тұрмайды. Өйткені менің үстімнен жаман иіс шығады. Ана қанша жуынсаң да тырнақтың астынан кетпейді екен. Боқсасып жүрем. Мына қолымды мына қолтығыма тығып аламын, өйткені иіс шықпасын деп. Сондай қиыншылықты көргеніме мен бүгін тағдырыма алғыс айтамын. Алғыс айтамын. Сондықтан ата-анаға айтатыным: балаларыңа айту керек, өзің біл. Мен тек қана саған ақыл айтып беремін, бірақ өмір бойы мен саған ақыл кеңес бермеймін. Сен менің айтқаныммен жүруге тиісті емессің. Сен менің құлым емессің. Мен сен 14 жасқа дейін жеткіздім 13-ке. Енді сен өзің үшін. Мына бүркіт не істейді? Кішкене бала қарағандықтана бастағаннан кейін, анан иығынан итеріп жібереді. Ана бүркіт бала далақ етіп бүркіт нетеді, екінші рет көтеріп жібереді. Оң кейін ұшса ұшып кетті, ұшпаса қасқыр түлкіге жем болады. Өйткені ана келес жұмыртқаны туу керек қой. Ал біз қорада тауық сияқты қыт деп 30 жасқа толды ма, 20-ға толды ма, сен мынаны істе, қорада тауық қыламыз, қанатын кесеміз. Сондықтан ата-аналарға айтатыным: балалардың қанатын кеспеңдер. Өз тағдыры өзінде, өз тағдырын өзі шешетіндей шешім қабылдау керек.